Наурыз жаңару мерекесі. Осындай атаумен қала белсенділері жастар үшін интерактивті викторина ұйымдастырды. Батыр Орысбек Мақшан Жұмабаев атындағы жоғары колледж студенті. Ол бүгін өзінің достарымен бірге дүйім жұрттың алдында қазақ халқының дәстүрлерін көрсетеді. 40-нан шығару дегеніміз ол баланың 40 күндік ең бірінші ол өтпелі кезеңінен өтуі болып табылады. Нақты 40-нан шығару дегеніміз ол ең бірінші судың адалдығын көрсетеміз. Нақты күміс дегеніміз ол біздің қазақ елінде адалдық символы болып табылады. Нақты ол бізде күміс ең бірінші күмістерді біз суға саламыз. Және де осы сол суға баланы шомылдырып, ең бірінші тырнағын, шашын алып, және де баланы сол мезетте ол мысалы үшін шайтандардан, тағы да басқа нәрселерден арту мақсатында аламыз. Талапты жастың айтуынша, қазір ұмыт болып бара жатқан дәстүрдің бір түрі жарапазан. Ол ораза ұсталған уақытта айтылатын өлең. Яғни жастар бұрында кешкілік ауызашар кезде есік алдына шығып, қосылып ән шырқаған. Оған маңайдағылар мүлдем қарсы болмаған. Керісінше үйден сыйлықтарын алып шығып, қолдау көрсеткен. Шараға қатысқан қалалық ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасары Иманғали Тәттібаев жастар салт-дәстүрлерін ұмытпау қажет дейді. Маңызды мақсаты бұл біздің дәстүрімізді білу, біздің ерте тарихымызды білу. Күн сайын жаңа күні болып жатыр, жаңа жыл болып жатыр. Біз де жаңартып жатырмыз. Өзіміздің жүрегіміз жаңартсын, өзіміздің миымыз жаңартсын, осы біздің Қазақстан жаңартсын. Жастардың көрсеткен дәстүрлерін қазылар алқасы бағалайды. Мадина Қаби, Олег Касинов, МТРК.